Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Гүлфия. Бүгін сіздермен өте дәмді қияқтан салат дайындаймыз. Ол үшін бізге екі орташа сәбіз қажет болады. Сәбізді үккіштен өткіземіз. Толығымен сәбізді өткіздім. Енді қиярды тұраймыз. Мен орташа 4 қияр алдым. Шеттерін алып тастаймыз. Және видеода көрсетілгенде осылай 4-ке бөліп, ұзынша қылдырып тұрайсыздар. Қиярды турап қойдым. Енді етті тұраймыз. Мен сиырдың етін алдым. Яғни жұмсақ ет аласыздар. Және ұзынша қылдырып, жінішке ұсақ қылдырып тұрайсыздар. Сол кезде, піскен кезде де ол өте әдемі болып шығады. Видеода көрсетілгенде тұрайсыздар. Барлық етті видеода көрсетілгендей турап, табаға сүйік май құйып, сүйік май қызғаннан кейін туралған етті саламыз. Және жақсылап қуырамыз. 3-4 минуттай қуырастыр жақсылап етті. Ет қуырылғаннан кейін жарты стакан суық су құйып, жақсылап араластырып пісіресіздер. Су тартылғанша пісіресіздер. Ет толығымен пісу керек және дәміне қарай тұз саласыздар. Тағы да жақсылап араластырамын. Және су тартылғанша крышкасын жауып пісіремін. Міне су тартылды еттің. Енді осы жерге жаңағы үккіштен өткізілген сәбізді саламыз. Және тағы да сәбіз бен етті қуырамыз. Сәбізді қатты қуырмай қойсаңыздар да болады. Бірақ мен кішкене қатты қуырамын, себеп маған солай ұнайды. Егер сізге салатта жаңа сәбіздің кітірлеп тұрғаны ұнаса, онда қатты көп қуырмай қойыңыз сәбізді. Бірақ мен сәбізді өзім жұмсақ қатты қуырылғанын жақсы көретіндіктен, толығымен жақсылап қуырамын. Және осы сәбізге чеснок саламын. Чеснокты да дәміне қарай салсаңыздар болады. Мен 2 үлкен чеснок салдым. Және жақсылап араластырамын. Крышкасын жауып қоямын. Және болгар бұрышын тураймын. Ұсақтап, ұзынша қалдырып, видеода көрсетілгенде тураймын. Мен 2 түрлі түсті бұрыш алдым. Бірақ сіздерде қандай бұрыш бар, сондай бұрышты қосаңыздар болады. Сақта тұраймын. Міне бұрышты тұрадым. Енді осы сәбіз бен етке соевый соус қосамын. 3 үлкен қасық қосамын. Және жақсылап араластырамын. Тағы 1 минуттай ғана ұстаймын. Орташа отта. Содан кейін аламын. Сәбізбен ет дайын. Туралған қиярдың үстіне жаңағы тәтті бұрышты, укропты қосамыз. Укроп нұрына басқа көкшіп қосаңыздар да болады. Және табадағы сәбіз, ет, чеснокты қосамыз. Дәміне қарай тұз саламыз. Кішкентай жарты қасық қызыл бұрыш салдым.
бұрышты ен дәміне қарай өздеріңіз қосыңыздар. Егер сіздерге ашты салат керек болса, онда ашты бұрышты көбірек қосыңыздар болады. Салаты жақсылап араластырамын. Салат дайын, ас болсын. Егер осы рецептті қолдансаңыздар, менің видеомның астына лайк басып, комментарий жазып, және каналыма жазылыңыздар.